Ел жаңалықтарына оралсақ, Батыс Қазақстан облысында еңбекқор отбасы ағаштан тұрмыстық жабдықтар жасауды тұрақты табыс көзіне айналдырған. Шебердің қолынан шыққан дүниеге еліміздің түпкір-түпкірінен тапсырыс түсіп жатады. Шыңғырлау ауылының азаматы біртіндеп заманауи техникаларды қолданысқа енгізіп келеді. Бұл не жасап жатқандарыңыз? Бұл беседка дейді енді тапсырыс Ақсайдан. Біздер беседканы бір 15 күнде жасаймыз. Қиын түрлері болатын болса, жаңағы узорлар. Онда енді кішкене Жергілікті тұрғын Талан Кенжетаевтың ауласына кірген бойда кейін өндіріс орнына еніп кеткендей болдық. Әр жерде ағаштан жасалып жатқан бұйымдар тұр. Ал сарайдың іші құрал жабдыққа толы. Шебер таңнан кешке дейін осы жерде тынымсыз еңбек етеді. Айтуынша, тұрмыстық жабдықтарға тапсырыс толастаған емес. Ағаштан жасалатын заттардың бәрін жасаймыз негізі. Үй бұйымды ағаш жиһаздарын жасау үшін бізге 12% влажностьпен болады да, су ағаштар бізге жарамайды негізі. Менің таңдағаным халыққа барады. Ертең бір ұнамаса, мына ағашым мынандай деп лақтырып тастауы мүмкін. Атырауға кетеді, Алматы, жаңағы Қостанай, кілең Ақтөбе сол жақтар қазір жақсы ғой енді. Бұрынғыдай бүйтіп наклейка жабыстырып жүрмейсің, ана жерде мен де мынаны сатамын, мынаны сатамын деп. Әсіресе оңай құрастырылып қайта жиналатын бесіктерге сұраныс көп. Сонымен қатар есік, терезе, үстел, кәдесыйлар тұрақты жасалып тұрады. Шебердің ұлы Ұлан жоғары оқу орнын бітірген, мамандығы дизайнер. Ол кәсіби білімін енді әкесінің шеберханасын жетілдіруге жұмсап жүр. Қазір өндірістің негізгі бөлігін бірақ тетікпен тындыру мүмкіндігі туды. Балталап істейтін жұмыс жоқ. Бәрі компьютер заманауи технология бойынша қолданады. Мысалы, негізгі мына бесікті біз қолмен ойып жасайтын болсақ, ол бір апталық нені уақыт алады негізі. А компьютердің көмегімен ол бір сағаттың болғанда кесіп береді де, сосын қарғатай бізге жеңіл жалпы сұқалады. Отбасылық кәсіптің өрісі едәуір кеңейгенін көзімізбен көрдік. Санаулы сағатқа созылған түсірілім кезінде тұтынушылар келіп жатты. Мәселен, Темірғали Ақсақал шеберге талай мәрте тапсырыс берген екен. Екі терезе жасаттырмақшы болып келіп отырған жайым бар. Талай үйіме терезе жасаттырып алдым, бір 6-7 жыл болып кеткен шығар. Папасын көрдім ғой. Папасы да осы шебер адам. Өзім басып сонан үйреніп осындай дәрежеге жетіп, осындай еңбек етіп жатыр азамат талан. Шеберді толғандырған мәселелер де бар. Соңғы жылдары нарықта материалдардың бағасы күрт қымбаттап кетуі едәуір кедергі келтіріпті. Бұған қоса мемлекеттік сатып алу әдісімен тапсырыс қабылдау мүмкіндігі аз болып тұр. Ағашты біз Оралдан әкелеміз, Ақсайдан аламыз. Ағаш қазір 5 есеге қымбаттап кетті былай. Бұрын бір балкымыз, например, тұрды 1500 теңге, әр кеткенде 3500 болды. Қазір бір балкымыз 8000 теңге болды. Бір қиыны біздерде госсақып бойынша алынатын заттар көбінесе. Госсақып болып кіргенде анда бүкіл Қазақстан көреді оны. Қазақстан көргеннен кейін үлкен-үлкен алпауыт фирмалар отырып алады. Кішкентай мына біздер сияқты шағын фирмаларға бір кішкене аудан арасында бір не жүргізілсе деп өзіміздің ойымыз. Адал еңбек пен маңдай тердің арқасында қолөнерді күнделікті табыс көзіне айналдырып үлгерген отбасы көпке үлгі болып келеді. Олар алдағы уақытта өндіріс қуатын одан әрі ұлғайтуды жоспарлап отыр. Еркебұлан Смадияров, Болат Жарылғасов, Елдар Аюпов, Батыс Қазақстан облысы, хабар 24.